Менің есімім Жалғасқызы Асылтас. Мен 9 жастамын. Мен Абайдың қара сөздерін жақсы көремін. Бос уақытымда оқимын. Ал қазір мен сіздерге Абайдың қара сөздерінен 31-ші қара сөзін айтып беретін боламын. Естігенді ұмытпастыққа 4 түрлі себеп бар. Әуелі, көкірегі байлаулы, берік болмақ керек. Екінші, сол нәрсені көргенде, не естігенде ғибратлану керек. Ынтамен ұғу қажет. Үшінші, сол нәрсені ішіңнен бірнеше уақыт ойланып, бекіту қажет. Төртінші, ой кеселдерінен қашық болу керек. Егер кез болып қалсақ, салынбау керек. Ой кеселдері уайымсыз, салғырттық, ойыншыл, күлкішілдік, я бір қайғыға салыну, я бір нәрсеге құмарлық пайда болу секілді. Бұл 4 нәрселер ақыл мен ғылымды тоздыратығын нәрселер. Сондықтан балалар, бұл 4 нәрселерден аулақ болайық, білімге құштар болайық.